Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ықтияров Аяз Әбдірахымұлы. Мен учаскелік дәрігермін. Бүгін менің қабылдауыма отбасын жоспарлау мәселелері бойынша жас ана келеді. Сол кісімен біз бүгін кеңес беру процесін жүргіземіз. Оған дейін міндетті түрде қолымызды мұқият жуып аламыз және мынандай бетперде маска тағып аламыз. Вот, міне біздің науқасымызда келіп қалды. Сәлеметсіздер. Кіріңіз, burada отырыңыз. Жайғасып алыңыз. Менің есімім Ықтияров Аяз Әбдірахымұлы. Мен сіздің учаскелік дәрігеріңізбін. Сіздің есіміңіз кім? Менің есімім Абдурахымқызы Жансая. Абдурахымқызы Жансая. Түсінікті. Жансая, сіздің жасыңыз қаншада? Жасым 20-да. Сіз бүгін маған қандай мақсатпен келіп отырсыз? Мен отбасын жоспарлау туралы кеңестер сұрайын деп едім сізден. Түсінікті. Ендеше Жансая, сізге бір қатар сұрақтар қойып өтсем, рұқсат етесіз бе? Иә. Жақсы. Жансая, осы уақытқа дейін неше рет жүкті болдыңыз? Бір рет. Сәйкесінше босану санында бір рет, иә. Босанғаныңызға неше уақыт болды? 10 күндей. Балаңыздың жасы 10 күнге толып тұр, иә. Жақсы, Жансая, осы уақытқа дейін жыныстық жолдар бойынша қандай да бір операциялар жасаттыңыз ба? Жоқ, жасаттым. Түсінікті. Қандай да бір жарақаттар болды ма? Түсінікті. Ал жыныс жолдарымен берілетін аурулар ше, олармен ауырдыңыз ба? Жоқ, ондай ештеңе болған жоқ. Түсінікті, Жансая. Енді сіздің осы мақсатыңыз бойынша тағы да бір қатар сұрақтар қойып өтейік. Қанша бала болған жоспарлап жүрсіздер? 3-4. Түсінікті. Ал жүктіліктердің арасында үзіліс болған қалайсыз ба? Иә. Шамамен қанша уақыт болған қалайсыз? 2-3 жылдай. 2-3 жыл. Сонда келесі балаңызды шамамен 2 жылдан кейін босануды жоспарлап отырсыз. Жансая, тағы да сұрап өтсем, сіз дәл қазіргі уақытта емшекпен емізуді қолдана аласыз ба осы әдісті? Иә. Тек қана емшекпен емізесіз, қосымша тамақ, су бермейсіз. Түсінікті. Ендеше сіздің бүгін келіп отырған мақсатыңыз бойынша мен сізге лактациялық аменорея әдісі туралы айтып бергім келіп отыр. Лактациялық аменорея өзі аты айтып тұрғандай, лактация емізумен байланысты жыныстық итекір циклдың келмеуі деген мағынаны білдіреді. Яғни босанған уақыттан бастап 6 айға дейін тиімді сондай физиологиялық әдіс болып табылады. Сізге осы әдістің тиімділігін айтып өтейін. Бұл босанғаннан кейін бастапқы 6 айда тиімді және қандай да бір басқа сіздің тарапыңыздан іс-әрекеттерді қажет етпейді, дәрігерге жүгініп қажет емес. Бұл әдіс тегін әрі оңай болып табылады және жыныстық қатынасқа ешқандай қатысы жоқ, жанама әсерлері жоқ. Бұл әдістің тиімділігі 98%-ді құрайды. Себебі анасы баласын емшек сүтімен емізген кезде пролактин деген гормон бөлінеді. Сол гормон біздің жыныстық гормондарды тежеп, нәтижесінде жаңа ұрық түзілуін болдырмайды. Сізге бұл әдіс туралы түсінікті ме? Иә, барлығы. Енді мен сізге осы әдісті қалай қолдану керек жайлы айтып берейін. Бір қолдану реттілігі бойынша баланы күніне 6-10 рет емізу керек және түнгі уақытта кем дегенде 1 рет емізу керек. Әр емізудің арасы 6 сағаттан асып кетпеу керек және емізу кезінде 6 айға дейін қосымша тағамдар қолдануға болмайды. Сізге бәрі түсінікті ме? Түсінікті. Осы әдіс бойынша маған сұрақтарыңыз бар ма? Бұл әдістердің барлық тиімді жақтарын түсіндім. Енді маған кемшіліктер туралы айтып берсеңіз. Жақсы, сұрағыңызға рахмет, Жансая Әбдірахымқызы. Бұл әдістің кемшіліктері бар. Бұл әдіс 6 айға дейін тиімді, 6 айдан кейін тиімсіз болып қалады. Одан кейін жыныстық жолдар арқылы берілетін аурулардан, біздің жүрек пайда болған иммун тапшылық синдромына дейін олардан қорғамайды. Және егер де баланы емізу аралығын 6 сағаттан асырып жіберсеңіз, одан кейін қосымша тағам пайдалансаңыз, бұл әдістің тиімділігі бұзылады. Және де етеккір келген жағдай болатын болса, онда міндетті түрде гинеколог дәрігерге қаралып, ары қарай әдісті жалғастыру жөнінде кеңес алуыңыз керек. Түсінікті ме кемшіліктері? Жақсы, Жансая. Енді сіз маған осы әдіс туралы қалай қолдану керек, соны айтып бересіз бе? Бала босанған кезде 6 айға дейін қосымша тамақтар, су беруге болмайды. Және де күніне 6-10 рет емізу керек, түнгі уақытта 1 рет емізу керек.
Кемінде Иә, бір рет емізу керек, кемінде. өте дұрыс. Одан кейін күніне 6 сағаттан аспау керек негізі. Өте дұрыс Жансая. Жақсы түсінген екенсіз. Сіздің осы әдістер бойынша, отбасын жоспарлау бойынша тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Ешқандай көңілдеріңіз жоқ, бәрі түсінікті, иә, үлкен рахмет. Егер де сізде қандай да бір сұрақ болса, маған қайтадан жүгіне аласыз. Келгеніңізге көп рахмет. Деніңіз сау болсын, сау болыңыз. Рахмет.